Sadaka beru jaylı ayat tüskön kezde biz barlığımız arkamızga jük salıp tasıp akşa tabatın edik deydi. Sahabalar kara otursanız jağdayı jok bolsa da bırak sol sadaka beru üşün tipte arnayı jımıs istep jaldanıp akşa tavıp sol akşasına sadaka beredim boğan eken. Yani son şalıkta sadakanın artıqşılığın tüsüngen. فَجَاءَ رَجُلٌ فَتَصَدَّقَ بِشَيْءٍ كَثِيرٍ Bir kezde bir kişi köptegen dünya mülkti alıp gelip sol nerseni sadaka kıladı. Köpçiliktin alında. فَقَالُوا Sol kezde kibir münafıktar bulay dep aytat. Murain. Munau köz boyaşlık koy. Munau degen adamlar körsün dep istep turgun mına nerseni deydi. Қараңшы, шындығында да адам, но жақсы нәрсені істеймін деген кезде соны тосқауыл болатын адамдар болады. Мунафиқ деген жүрегімен Аллаға сенбей, бірақ сырттай мұсылман болып көрінетін адам. Ол адам өзі садақа бергісі келмейді де, сонымен қатар басқа біреудің садақа беріп атқандығын көре алмайды. Ал дәл сондай біздің ортамызда да бар. Siz misalı kanday da bir jaksı amal istep atsanız takvasmak mana bir äwliye keremet boldu go özünşe äwliye bolup kettim be sonşalıktı ne osında jaksı näseler istep sawapty ister istep dep kelemej dep masaqtawğa dayın turat. Yani olardın maksatı munafiqtardın maksatı bul jerde de misalı köptep sahaba sadaqa qılıp jatır ma sol sadaqasın berip atqandığın köre almay ädi mazaq qılıp оны «Эй, сен көз бояу жасап атсың» деп мазақтап көңіліне тиіп сол бір жақсы ізгі амалды кейін істетпей қоюға тырысады. Жақсы амалды істетпей қоюға тырысады. Дәл солай сізде бір жақсы бір амал жасап атсаңыз кейбір адамдар келіп тосқауыл болуы мүмкін әдей сол намазыңызды оқымас үшін немесе жақсы бір амалдарын жасамас үшін «Эй, әулие болып кеттің бе? О, әулие келді арамызға. Тақуа келді. Өзінше молда болып жүр. Молда оқып мұны» деген сияқты. Сөздермен сіздің жүрегіңізге тисіп, сол амалды болашақта істетпей қоюға тырысатын адамдар болады. Не көрдіңіз? Осы кезде де пайғамбарымыздың заманында да сондай мунафиқтар осылай көз бояушы сауатар деп жаңағы көптеп садақа берген адамды келе